Астана Экспо Қазақстан мен және көрмеге қатысушы өзге мемлекеттермен бизнес саласындағы ынтымақтастықты дамытуға арналған айрықша алаң. Қытай энергетикалық компаниясының бас менеджері Чан Син осылай дейді. Оның айтуынша, Астанадағы халықаралық көрмеде қоршаған орта мен адамзат баласына пайдалы тың жаңалықтар көп болады. Мәселен, CEFC компаниясы болашақтың үш түрлі энергиясын алу технологиясымен бөліседі. Астана Экспо көрмесі арқылы қоғамға жаңа пайдалы дүние әкелеміз деген ойдамын. Экспода біз үш түрлі жаңалықты таныстырамыз. Біріншісі жел энергиясы технологиясы, екіншісі балшықты энергия көзіне айналдыру технологиясы, үшінші ауа тазарту технологиясы. Астана Экспо көрмесі арқылы біз компаниямыздың жаңа имиджін қалыптастыруға мүмкіндік алдық. Қытай павильонының негізгі серіктесі ретінде дайындық жұмыстарын жоспар бойынша жүргізіп келеміз. Қазақстандық әріптестеріміз де қолдап жатыр. Біздің алғысымыз шексіз.